Армысыздар, басты ақпаратқарына өзімізін жалғастырады. Студияда Марал Байғара. Нұрсұлтан Назарбаев бүгін Армения Республикасының президенті Армен Саркисянмен телефон арқылы сөйлесті. Әңгімелесу барысында екі ел басшылары Армениядағы қазіргі ішкі саяси ахуалды талқылады. Қазақстан президенті достас армян халқы елде туындаған саяси дағдарысты заң шеңберінде сындарлы диалог арқылы шешудің тиімді жолын табатынына сенім білдірді. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев сондай Қырғыз Республикасының президенті Сооронбай Жээнбековпен де телефон арқылы сөйлесті. Әңгімелесу барысында Қазақстан мен Қырғызстан президенттері екі жақты ынтымақтастықтың қазіргі жағдайы мен перспективаларын, бұған дейін қол жеткізілген жоғары деңгейдегі уағдаластықтардың іске асырылу барысын сондай Евразиялық экономикалық одақ аясындағы тараптардың өзара ықпалдастық мәселелерін талқылады. Бүгін қазақстандық дипломат Асқар Мусинов Ислам ынтымақтастық ұйымы бас хатшысының ғылым және технология бойынша орынбасары болып сайланды. Ол осыған дейін еліміздің сыртқы істер саласында бірқатар қызметтер атқарған. Айта кетейік, бұған бүгін Бангладеш астанасы Дака қаласында Ислам ынтымақтастық ұйымы елдері сыртқы істер министрлері кеңесінің 4-5 сессиясы басталды. Алқалы жиынға еліміздің сыртқы істер министрі Қайрат Абдрахманов бастап барған қазақстандық делегация да қатысып жатыр. Биылғы сессия бейбітшілік пен даму жолында ислам құндылықтарын насихаттау тақырыбына арналды. Басқосуда қазіргі таңда ислам әлемі үшін өзекті болып тұрған мәселелер көтерілді. Атап айтқанда Сириядағы қақтығыс, Мьянмадағы рахинжа мұсылмандарының мәселесі, экстремизмге төтеп беру, жаһандық қауіпсіздік және ислам өркениетін одан әрі дамыту мүмкіндіктері талқыланды. Сондай-ақ, Қазақстан Республикасының халықаралық бастамалары да күн тәртібінен орын алды. Жиында сөз сөйлеген Қайрат Абдрахманов, Нұрсұлтан Назарбаевтың ұсынысымен құрылған азық-түлік қауіпсіздігі бойынша ислам ұйымының жұмысы жайлы баяндады. Сонымен қатар сала жетекшісі ислам мемлекеттері арасындағы байланыс пен халықаралық диалогтардың маңыздылығын атап өтті. Сессия соңында декларация және бірнеше қарар қабылданады деп жоспарланып отыр. Қазақстанның бастамалары өте үлкен орын алып отыр. Атап айтқанда елбасымыздың бастауымен құрылған ислам азық-түлік қауіпсіздігі ұйымының ары қарай қызметін жандандыру елбасымыздың тағы бір үлкен бастамасы ислам әлеміндегі татуластыру, жақындастыру атты бастама. Бұл өте бір үлкен, сондай маңызды саяси платформа, саяси концепция деп айтсақ болады. Оған бүкіл ислам әлемі үлкен қолдау көрсетіп отыр. Ақпарат және коммуникациялар министрі Дәурен Абаевтың бұйрығымен Ләззат Жүнісова Қазмедиа орталығы басқарушы компаниясының бас директоры қызметіне тағайындалды. Ләззат Ұлжабайқызы 1971 жылы дүниеге келген. Еңбек жолын 1996 жылы отандық бұқаралық ақпарат құралдарынан бастап бірқатар телеарнада басшылық қызмет атқарған. Өткен жылы Қазақстан Республикасының құрмет грамотасымен наградталған. Қазақ тіліндегі 100 жаңа оқулық жобасын жасаушылар әйгілі Кембридж Университи Пресс баспасымен тығыз байланыс орнатты. Ұлттық аударма бюросы кітап басып шығарудың кембридждік тәжірибесін үйренсе, ал баспагерлер жуық арада қазақ ақын жазушыларының шығармаларын ағылшын тілінде жарыққа шығаруды қолға алады. Ұлыбританиядағы меншікті тілшіміз Ғалымжан Қараманұлы сабақтайды. Қазақ тіліндегі 100 жаңа оқулық атты кітаптар сериясын шығарумен айналысатын ұлттық аударма бюросы Кембридж Университи Пресс баспасының сапалы әрі әлемде кеңінен қолданылатын әдебиеттерін пайдалануға мүмкіндік алады. Кембридждіктер сондай-ақ қазақстандық компанияға аударма ісіне қажет заманауи әдістеме мен технологияларды үйретеді. Бұдан бөлек рухани жаңғыру бағдарламасының жаһандық әлемдегі заманауи қазақстандық мәдениет атты бағыты аясында қазақ әдебиеті антологиясын ағылшын тіліне аударып шетелдерде тарату ісі Кембридждік баспа үйіне ұсынылды. Бір жағынан бұл шын мәнінде танылған, кең таралған оқулықтарға қол жеткізу деген сөз, екінші жағынан ең жақсы деген оқулықтар қалай жасалады, қалай жинақталады, қалай аударылады деген осындай жаңалықтар, осы технологиялар, осы әдістемелер міне осы секілді әріптестіктің негізінде Қазақстанға келеді. Кембридж Университи Пресс кітап шығарумен 1534 жылдан бері айналысатын әлемдегі ең көне баспа үйі болып есептеледі. Ол Кембридж университетінің құрамдас бөлігі, академиялық және білім беру сияқты бағыттар бойынша ғылыми журналдар, монографиялар, анықтамалық материалдар және оқулықтар басып шығаруға машықтанған.
Меніңше 100 кітапты қазақ тіліне аудару керемет ілгерілеушілік. Мен мұны қазақстандық білімді жаңғыртудың бір бөлігі деп қабылдаймын. Сонымен қатар айтқым келгені қазақ әдебиетін ағылшын тіліне аудару, ағылшын тілді қауымдастық үшін өте құнды. Өйткені біз Қазақстан поэзиясы мен прозасы туралы тереңірек білуіміз керек. Айта кетейік, Кембридж университеті және оның баспасы Қазақстанмен талайдан әріптес. Соңғы 10 жыл көлемінде олар Назарбаев зияткерлік мектептерімен тығыз қарым-қатынаста. Британиялық жоғарғы оқу орны оқу бағдарламасын жетілдіру, оқулықтарды басып шығару және жаңа білім беру жүйесін дайындау ісінде қолдау көрсетіп келеді. Ғалымжан Қарманұлы, Ұлыбритания, арнайы хабар 24 үшін. Қазақтың ақбас сыйыр тұқымын ұлттық брендке айналдырып, мал басын дүниежүзіне танымал ету. Міне бұл шығыс қазақстандық фермер Қуаныш Сүлейменовтың бала кезінен бергі арманы болатын. Қарапайым ауыл мектебінің ұстазы өткен ғасырдың 90-шы жылдары қаңырап қалған ауылын қайта түлетіп, шалбай шаруашылығын еліміздегі іргелі бірлестікке айналдыра білді. Оның жігерімен ізденпаңыздығының арқасында қазақстандықтарды жоғары бағалап, Қуаныш Сүлейменов Қазақстандағы 100 жаңа есім жобасында жеңімпаз атанды. Бүгінде Шалабай асыл тұқымды мал зауытында бақташының өзіне жан-жақты жағдай жасалған. Айдаладағы мына үйде өркениет игілігінің бәрі бар. Тап-тұйнақтай тазалық, қатаң тәртіп. 15 күн еңбек етіп 170 мың жалақы аласың. Алайда бұрынғы атағы дардай шаруашылықты қайта жаңғырту оңай болмапты. Ақбас деген рухани жаңғырудың бір шеті ғой. Қазақтың ақбас сиыры деген атағы қандай? Соған енді бұны жоғалтпау тұрсы керек. Ұлттық бренд, бұны өсіріп, көтеріп, жеткізу ол біздің бір үлкен борышымыз деп санаймын. Осыдан 12 жыл бұрын инвесторлар ауылға ақша салмай тұрып, шаруашылықты ширатып әкететін адам іздеген. Қуаныш өз мамандығы мұғалім болса да, жаңа кәсіпті тез игеріп әкетті. Алғашында 150 бас сиыр сатып алып, 4 адам ғана еңбек ететін. Бүгінде асыл тұқымдары қара саны 3,5 мыңға жетіп, 150 ауыл тұрғыны жұмыспен қамтылып отыр. Жақын жерде Бақыршықта мешіт бар, бірақ болғанмен қыстың күні біз оған жете алмай қаламыз кейде. Қиындау болады, қатқанасы мешіті соларды салып берем деп жатыр, рахмет онысына. Жоқ жетіктерге, кішкен әлгі жетіспейтін адамдардың үйлеріне несінде көмектесіп жатыр. Мал шаруашылығын дамытуға мемлекет қолдауда күшейіп келеді. Аяғымызға тұрған сайын, біз де табысымызды елмен бөлісіп келеміз дейді серіктестік жетекшісі. Шаруашылық 3 жылдан бері ауыл балалары үшін жаздық эко-лагерь ұйымдастырған. Екі айдың ішінде 60-70 бала демалып шығады, бүкіл ауданымыздан келеді осында. Біз ол балаларға өзіміздің шығарып отқан қымызымыз, саумалымыз, етіміз, көкінісіміз бәрін қоямыз да, спортпен айналдырамыз, жұмысқа балаларды үйретеміз. Біздің балаларымыз өскеннен кейін өз жерін сүйіп атса, өз жеріне ұмытылып жұмыс істейміз деп атса, басқа арманда жоқ деп ойлаймын. Бұл шаруашылық есебінен жас мамандарға арналып жаңа баспаналар тұрғызылады. Ауыл жастарына спорт кешенін салып беруде жоспарда бар екен. Қарқынды дамып келе жатқан серіктестіктің болашақтағы мақсаты көп. Асыл тұқымды мал басын көбейте түсу, ірі қараның жаңа тұқымдарын шығару, ет экспортын нығайту сияқты міндеттер солардың бір парасы ғана. Болат Көгенайұлы, Медет Өмірханов, Берік Жұбылайұлы, хабар 24, Шығыс Қазақстан облысы, Жарма ауданынан. Өткен ғасырдың басында жасалған әскери техникалардың ең көп түрі бүгінде Өскеменде сақтаулы. Олардың қатарында фин және совет соғысы кезінде болған Т-26 танкісі де бар. Бұл ретро көліктерді жергілікті автозауыт мамандары әлемнің әр түпкірінен жинап жаңартып жатыр. Бүгінге дейін әртүрлі маркадағы 20-дан астам әскери техника жинақталған. Бір ғасырға жуық бұрын жасалған көне көліктердің сыры мен сынын әріптесім Олжас Керейхан көріп келді. Катюша Зис Студбеккер бұл әскери техникалардың сыры кеткенімен сыны сол қалпы. Барлығы да соғыста қолданылған, тек әртүрлі ұрыс таласында болғанымен негізгі тарихы ұқсас. Мәселен, мына Зис 8 автокөлігі екінші дүниежүзілік соғыста бастан аяқ болған. Ленинград майданында жараланған жауынгерлер тасымалданған. Шанағы мен кейбір бөлшектері ағаштан жасалса, моторы мен қозғалтқышы сол қалпы. Таких автобусов у нас осталось единицы в странах СНГ. И то, что он у нас в коллекции есть в нашем городе, я думаю, это очень большой плюс. Өскемендік автоқұрастыру зауытының мамандары техникаларды соңғы 10 жылда жинаған, көбісі 20-шы ғасырдың басында шығарылған.
ГАЗ 03 маркалы бұл автокөлік 1936-40 жылдар аралығында құрастырылған, моторының күші 50 ватқа есептелген. Соғыс кезінде негізінен адам тасымалдау сияқты әртүрлі бағытта пайдаланған. Ал ең алғаш зауыттан құрастырылғанда байланыс қызметін атқарған, ол үшін түрлі дыбыс күшейткіш құралдар да орнатылған. Ал мынау ең алғаш шыққан жол талғамайтын бронетехника, бұл көлікті соғыс жылдары негізінен барлаушылар мінген, әлемнің әр елінен әкелінген әскери техникаларды автозауыт мамандары сыртын өңдеп, қосалқы бөлшектерін жөндеп жүргізіп қойған. Жиырмасыншы ғасырдың басында жасалған Т-26 танкісі 1939-40 жылдар Совет-фин соғысы кезінде қолданылған. 75 жыл су астында жатқан жерінен шығарылып, Өскеменге жеткізілді. Мамандар кейбір қозғалтқыштарын ауыстырды, басқа бөлшектер орнында тұр. Шанағындағы оқ өткен тесік пен жарылғыш заттан зақымданған орындар бар. Я думаю, здесь зависит не только от техники. Мәселе техникада емес, оларды басқарған адамдардың жанкештілігін айту керек. Өйткені ішіне отырудың өзі өте қолайсыз. Оған қарамастан осы техникалармен жүріп, елін жерін қорғады. Берілген әскери тапсырман орындады. Сондықтан да жеңіске жетті. Әскери ретро көліктер 9 мамыр күні жеңіс шеруіне халық назарына ұсынылып, саябақтарда көрме ұйымдастырылады. Өскеменнен Олжас Керхан, Дмитрий Пыхтин, Роман Радионов, хабар 24. Қазмедиа орталығының қызметкерлері ерекше көрменің куәгері болды. Өскеменді Қайырбек Рамазанов Астанаға 20 мыңнан астам төсбелгі алып келіпті. Онда спорт пен туризм, көлік пен авиация сынды тақырыптардағы коллекциялар қойылған. Қайырбек Рамазановқа мұндай идея осыдан 50 жыл бұрын жергілікті телеарнадан төсбелгі жинаушы туралы сюжет көріп отырғанда келген. Содан бері іссапар мен демалысқа барған сайын жәдігер іздеп жинап жүрген. Оның ерекше ермегін ескерген достары мен таныстары жинақты толтыруға септігін тигізіпті. 20 мыңдай коллекция жәдігер жинадым. Вот. Оның 2 мыңдайын музейге бердім. Ана әскери музейінде қазір сонда көрсетіп жатыр, халықтар кіріп көріп жатыр. 10 мыңдай коллекцияны мына үлкен ұлттық музейге бердім. Олар қазір енді камера экраныне қойып қойды, осы жоғарыда көрсететін шығар енді оны. А қалған азынаулық коллекцияны өстіп, не жылжымалы көрме жасап жүрім. Иерусалимде Джиро де Италия Гранд Турының осы маусымдағы алғашқы жарысы басталды. Супер статусы бар вело көпкүндікте Қазақстанның Астана Про Тим вело командасы да бақ сынайды. Топтың капитаны Мигель Анхел Лопес. Толығырақ тілшіміздің бейнематериалында. Мың жылдық тарихы бар Иерусалимнің көрмегені жоқ шығар, бірақ дәл мынадай доданы бірінші көру десек артық айтпаспыз. Тау жоталарында орналасқан қала үшін велосипед көзге көп түсе бермейтін техника. Соның себебі болса керек, иерусалимдіктер вело жарысқа қызыға да тамсана қарады. Тіпті осы шараның өтуіне байланысты жабылып жатқан көшелердегі түрлі ыңғайсыздықтарға ренжіген жан баласы жоқ. Өйткені Джиро д'Италия аталатын дәл осы доданы өз жерінде өткізу үшін кезінде Израиль аянбай тер төккенін жұрт біледі. Сөйтіп атағы асып жүрген жарыс өз тарихында алғаш рет Еуропадан тысқары жерде өтіп жатыр. Өзі үш кезеңнен тұрады. Бірі Иерусалимде өтсе, екінші туры Хайфа қаласында шымылдық түреді. Ал ең ауырда ұзақ жолға созылатын үшінші кезеңде велошабандоздар мемлекеттің оңтүстіктегі алыс нүктесі саналатын Эйлат қаласында жетуі тиіс. Қазақ елінің Астана командасы бұл бәсекеге барын салып дайындалды. Үздік деген шабандоздардың өзі ұзақ жаттықты, өйткені жарысты ішінен білетін мамандар израильдік турды өте қиын кезең болады деп болжады. Себебі күннің ыстығында тау арасында велосипедпен отыру оңай шаруа емес. Әйтсе де қазақстандық спортшыларды мұнымен үркіте алмассыз. Готовился на высокогорье. Жарыс алды дайындығымыз таудың биік жоталарында өтті. Сондықтан болар өз өзімізді жақсы сезінеміз. Командамыз сөз жоқ мықты. Қабілетін соңғы жарыста ақ дәлелдеп беріп еді. Қазіргі қалпымызда тәп-тәуір. Сондықтан да үлкен үмітпен жарыс жолына аттанып барамыз. Иерусалимдік кезеңнің өзі жұма күніне сәйкес келді. Әдетте аптаның соңына қарай мұнда күн шыжып тұрады. Қазір ауа температурасы 40 градусқа таяп тұр. Бірінші кезеңдегі жарыс жолының өзі 10 шақырымдай. Жолға шыққан велошабандоздар Иерусалимнің бұрылысқа толы тарда тығыз көшелермен жүріп өтеді. Бірақ қазақстандық команда осал емес екенін анық көрсетті. Мен үшін бұл 16-шы гранд-тур. Оның 8-шісі Джиро д'Италия аясында өтті. Былай қарасам, барлық гранд-турдан жол бастаппын. Алайда қай кезде де ең басты дода Джиро д'Италия болып қалады. Қазір күн райы тамаша. Даланың гүлдері де әдемі.
Мойындау керек, Иерусалимнен басталған алғашқы жарыс кезеңінде Астана командасының спортшысы Мигель Анхель бұрылыстардың бірінде шалыс кетіп құлап қалды. Бірақ арты абыроймен өтіп, ол жарысты ойдағыдай аяқтады. Команда басшылығы қол астындағы велошабандаздардың өнеріне ризашылық танытты. Дегенмен жұрттың көбі алдын ала болжағандай, Иерусалим түбіндегі додада голландиялық Том Дюмбюлен өзімен жақын жүрген қарсыласынан 2 секундқа ерте озып топ жарды. Талғатбек Абдығожайып, Нұрболат Туспайлы, Сергей Аусулендар, хабар 24. Әзірге айтарымыз осы, арнамыздан алыстамаңыздар.